сәлем, сәлем, кішкентай ханшайымдар. Өйткені көбіне бұл бағдарламаны қыздар көретіне сенімдімін. Сонымен бүгін 5 минут шеберханасына мен бағымды сынау үшін келіп тұрмын. Менің атым Жансұлу, ендеше іске кірісейік. Менің ойымша, әдемі күйіні бұл қымбат күйіні немесе күн сайын жаңа күйіні емес. Қолда барыңды ұқсатып күйі, ескіні жаңада етіп сәндеу, бұл нағыз шеберлік, мықтылық. Мысалы, мен кешке ата-анаммен қонаққа баруым керек. Су жаңа сәнді киім қажет, гардеробымды көрейін. Мынандай әдемі жейдем бар, бірақ онымен киетін белдемшем жоқ. Мен мұндайда шеберлігімен қиялымды іске қосамын. Мысалы, мынандай капронын әдемі белдемше тігу соншалықты қиын емес. Мен бірінші белдемшемнің ұзындығын біліп алайын. Менің белдемшемнің ұзындығы 50 сантиметр болады. Ұзындығы дұрыс екен. Достар, айтып қояйын. Бұл материал өте жұқа болған үшін мен оны 4 қабат етіп алдым. Енді оның 2 басын қосып, көптеп тігіп аламын. Мата тігіп жатқанда жылжып кетпес үшін мен оны түйрегіштермен қадап қоямын. Достар, мата түп-түзі болып тұру керек. Әйтпесе, белдемшеміз дұрыс шықпайды. Белдемше әдемі болып шығу үшін матаны көбірек етіп алу керек. Мен 3 метр мата алдым. Енді мен түйрегіштермен түйреп шыққан жерлерді инемен көктеп шығамын. Мен киім тігіп отырған кезде ән айтуды жақсы көремін. Алтын күн аспаны, алтын дән даласы, ерліктің дастаны, еліме қарашы. Ежелден ердеген даңқымыз шықты ғой, намысын бермеге қазағы мықты ғой. Менің елім, гүлің болып, егілемін, жырың болып, төгілемін елім, туған жерім менің Қазақстаным. Сендерге ұнады деген ойдамын. Мінекей балалар, мен белдемшемнің 2 басын инемен көктеп алдым. Енді оның беліне түйреуіштің көмегімен резеңкені өткіземін. Алдымен резеңкені беліме өлшеп алайын. Резеңкенің ұшы кетіп қалмас үшін мен оны түйреуішпен түйреп қоямын. Мұндай капроннан белдемше тігу түк те қиын емес. Міне, белдемшем дайын деуге болады. Бірақ мен оны одан да сәндей түсі үшін оған белдік тігемін. Ол үшін маған жалпақ резеңке, 2 қапсырма керек. Қапсырмаларды резеңкенің 2 басына өткізіп, тігіп шығамын. Сонымен менің жаңа белдемшем дайын. Достар, менің киімім одан да сәнді болу үшін, мен мынандай әдемі түйрегішті жейдеме қадап қойдым. Сонымен мен қонаққа баруға дайынмын. Анам бұл белдемшені қайдан алдың деп таңғалары сөзсіз. Сендерге де менің белдемшем ұнады деген ойдамын. Ендеше қош сау болыңдар!